Ағзаны шлактан тазалау. Бұл екі тәсіл ағзадан барлық токсинді жуып шығарады. Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен бірге Шипагер арнасы. Құрметті көрермендер, біздің арнаны 75% адам тіркелусіз қарайды екен. Біздің еңбегімізді бағалап, арнамызға тіркеліп лайк баса кетіңіз. Бұл емнен соң ішкі ағзалардан бөлек теріңізде тазара бастайды. Видеоны соңына дейін көруіңізді сұраймыз. Сіз естімеген пайдалы ақпараттар бар. Сонымен, ағзадан токсинді жуып шығару үшін не істеу керек? Бойымызды билеген дерттің 99% ағзадағы шлактан, уыттан, токсиндерден болады екен. Сондықтан да кез келген ауруды емдеуден алдын ағзамызды тазалау керек. Асқазан, ішек, бауыр артық заттардан тазарған кезде бізге дертті жеңу әлде қайда жеңіл болады. Ағзаны токсиндерден тазалаудың түрлі жолдары бар. Бүгін сіздерге таңғы ас ретінде ішуге болатын өзі пайдалы әрі емдік қасиеті орасан зор әдістерді ұсынамыз. Өзіңізге ыңғайлы біреуін таңдап алып, іс жүзінде пайдаланып көріңіз. Бір аптада керемет нәтижеге жетесіз. Ең алғашқы тәсіл ботқа жеу арқылы емдеу. Ұйқыдан ояна салысымен тісіңізді жумай тұрып, бір стакан жылы су ішіп алыңыз. Су бөлме температурасында, салқын немесе қатты ыстықта болмау керек. Орындыққа жайғасып отырып алыңыз да, стакандағы жылы суды сүннет бойынша 3 деммен ішіңіз. Сосын 10-15 минут өткен соң мына асты дайындап ішіңіздер. Ол үшін дәріханада сауда орталықтарында сатылатын зығыр ұнының жоғарғы сұрпын таңдап аласыз. Оның бір шай қасығын ыдысқа салып, үстіне пайызы төмен 100 грамм жылы кефир қосып, жақсылап араластырыңыз. Дайын болған ботқаны таңғы ас ретінде жейсіздер. Таңғы астан соң еш нәрсе ішіп жеуге болмайды. Тек жылы су ішу керек. Осы уақыт аралығында емдік қасиеті мол ботқа асқазандағы ішек жолдарындағы барлық токсинді тазалап, сыртқа шығаратын болады. Бұл ботқа іш қату, асқазан ауруы сияқты мазасыздықтан арылтатын болады. Екінші тәсілі тек қана су ішу, яғни басқа барлық тәтті сусындардан бас тартуыңыз қажет. Тамақ жемеу керек емес, тамақ жейсіз, бірақ суды көбірек пайдалану қажет. Халық емін қолданбас бұрын дәрігермен кеңескеніңіз жөн болады. Денсаулығыңыз мықты болсын. Егер біздің видеомыз ұнаған болса, арнамызға жазылып, лайк басып, жақсы комментарий жазуды ұмытпаңыздар және жақындарыңызбен, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыз.